Самұрық-қазына ұлттық әл-ауқат қоры мемлекеттік сатып алудың жаңа тұжырымдамасын енгізіп жатыр. Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысында көмір өңдейтін жаңа фабрика ашылады. Бюджеттік бағдарламалардың қалыптасуы басқаша әдіспен жасалады. Самұрық-қазына ұлттық әл-ауқат қорында мемлекеттік сатып алудың жаңа тұжырымдамасы директорлар кеңесінің отырысында құпталды. Компанияда құжат халықаралық кеңесшілердің көмегімен әзірленгені хабарланды. Естеріңізге салайық, бүгінгі таңда ұлттық әл-ауқат қоры мен оған еншілес компаниялардың барлығы бизнес-трансформациядан өтіп жатыр. Құжатқа мемлекеттік сатып алуларды басқаруға қатысты әлемдегі ең үздік тәжірибелерді қолдана отырып өзгерістер енгізілмек. Бұл ретте сатып алуды қызмет, тауар және жұмыс түрлеріне қатысты номенклатураларға бөліп орталықтандыру туралы айтылып отыр. Бұл қордың өзіне қатысты шаралар. Ал оған қарасты компанияларға стратегиялық санаттағы сатып алуларды қысқарту көзделген. Сарапшылардың алдын ала есептеуі бойынша жаңа тұжырымдаманың көмегімен 2019 жылға дейін 2 миллиард ақш доллары үнемделмек. Сонымен қатар Самұрық-қазына ұлттық әл-ауқат қорында өткен директорлар кеңесінде трансформация бағдарламасының іске асуына қатысты есеп берілді. Қытайдың Цинхуа корпорациясы Қарағанды облысында көмір өңдеу кәсіпорнын ашуды жоспарлап отыр. Компания шикізаттан Евро 5 синтетикалық дизельдік отынды өндіруді мақсат еткен. Қытайлық бизнесмендер 2020 жылға қарай зауыт қуаттылығын 500 мың тоннаға дейін жеткізуді көздеп отыр. Жобаның құны болжам бойынша 2,16 миллиард долларды құрамақ. Нысан құрылысы 2017 жылға жоспарланған. Сонымен қатар, қытайлық компания Қазмұнайгаз акционерлік қоғамымен Кузнецкий разрезі жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келіссөз жүргізіп жатқаны хабарланды. Жоспар бойынша, кәсіпорын алдымен ішкі нарықты мұнай өнімдерімен толық қамтамасыз етпек. Мамандардың пікірінше, қазіргі экономикалық жағдайға байланысты мұндай кәсіпорын еліміз үшін өте қажет. Мәселен, сарапшылар 2020 жылдан кейін Қазақстан көмірінің экспорты қысқарталады деген болжам жасап отыр. Сондықтан осы шикізатты өндірісте жаңа технологияларды пайдалану арқылы еліміз жаңа нарыққа шығады деген пікірлер айтылған. Цинхуа корпорациясы Қытайдың мұнай байыту, өндіру және өңдеу жөнінен ірі мекемесі. Естеріңізге салайық, 42 айының басында елбасымыздың Қытайға сапары барысында Қытай-Қазақстан қарым-қатынасы жаңа деңгейге көтерілгені туралы мәлімделді. Нақты айтқанда, 45 бірлескен жобаға қол қойылды. Олардың 25-і ғана 23 миллиард ақш долларына бағаланып отыр. Ипотекалық несиелердің мөлшерлемесін қайта қарастыру бағдарламасы бойынша кейбір азаматтарды қарыздарын қайтарудан босатқан коммерциялық банктер 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап 2016 жылдың 1 шілдесіне дейін жеке табыс салығынан босатылады. Мұндай норма салық және кедендік рәсімдеу мәселелері туралы жаңа заң жобасында енгізілген. Бұл ипотекалған азаматтардың мәселелерін шешуге және әлеуметтік жағынан аз қамтылған азаматтарға көмектесу үшін жасалып отыр. Сонымен қатар заңда мүгедектерді қайтара алмаған қарыздарынан босатқан шағын қаржы ұйымдарына жеке табыс салығын төлемеге рұқсат беру қарастырылған. Мұнан бөлек заң қабылданса, қоғамдық бірлестіктерге салықтық жеңілдіктер жасалатын болады. С облегчением режимов для разной категории, для сельского хозяйства, которые спрашивали вопросы, там, кто занимается отгонным животноводством. Ауыл шаруашылығына стандартты түрде берілетін 1,5 мың гектар жер ол жеткіліксіз. Сондықтан біз жердің көлемін 5 мың гектарға дейін ұлғайттық. Сонымен қатар, көліктік логистика сияқты басқа да салаларда біз құжаттардың қайталануы сияқты көптеген мәселелерді жоймақпыз. Және бір терезе жүйесін енгіземіз. Мұның барлығы 2017 жылдың 1 қаңтарынан басталатын салық реформаларының алғышарттары деп айтса болады. Ұсыныстардың барлығы дайын. Оларды біз бизнес қауымдастығы, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілдері және парламент депутаттарымен әртүрлі форматта талқыладық. Со всеми требованиями, наверное, стран развитых стран ОСР и еще нашего значительного улучшения рейтинга в Doing Business. Сондай-ақ, кедендік және салық жүйелерін интеграциялау үшін салық кодексіне өзгерістер енгізілмек. Импорттаушы компаниялардың тауары келген беттен сатылмай жатып, салық төлеу үшін бақылауда болады. Сондай-ақ, электрондық шот фактураларын қолдану міндеттеледі және тауармен бірге жүретін құжаттарды электрондық түрде пайдалану ұсынылып отыр. Осымен хабарымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.